Көктемгі тасқынның бірінші кезең аяқталуға жақын, бұл туралы ауыл шаруашылығы министрлігі су ресурстары комитетінің төрағасы хабарлады. Ислам Әбішевтің айтуынша, еліміздің 6 өңірін су басқан, Батыс Қазақстан, Ақмола және Қостанай облыстарын әлі де су шаю мүмкіндігі сақталады. Ал Астананы су басу қаупы жоқ деп сендірді маман. Пришла вода очень огромная, 430 миллионов кубов. Осы жылы су өте көп болды. 7 күнде 430 миллион текші. Астана су қоймасын алғаш рет осыншама көлемді су жиналып отыр. Абырой болғанда жергілікті билік органдары төтенше жағдайлар қызметімен су ресурстары комитетінің бірлесе жасаған жұмыстардың арқасында апатты алдын алдық.